Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер, сіздермен Жаки Production арнасы. Бүгінгі видеода сіздерге Play Market'тің жаңадан шыққан функциясын айтатын боламын. Ол функция біз егер бұрында Play Market'те ойындарды ойнағымыз келсе, оны міндетті түрде телефонымызға жүктеп, содан кейін барып ойнауымызға тура келетін. Мінекей көріп отырсыздар, установить басып, одан кейін ғана ашып ойнай аламыз. Ал Play Market'тің жаңадан шыққан функциясында ойынды установить етпей-ақ, яғни телефонымызға жүктеп мегабайт құртпай-ақ онлайн ойнап көруімізге болады. Қазір сіздерге көрсетіп кететін боламын. Мінекей көріп отырсыздар, мына бағдарламаларды осылай бірден попробовать. Мінекей көріп отырсыздар, телефонымызға жүктемей-ақ ашып ойнап көруімізге әбден болады. Қазір сіздерге біреуін қосып көрсетіп жіберейін. Мінекей мысалы Clash Royale ойынында попробовать басамыз. Қазір дауысын азайтып қояйын. Мінекей көріп отырсыздар, мен ойында ешқандай да жүктеген де жоқпын, ешқандай да мегабайт құртып скачать еткен жоқпыз. Бұл ойынның демо версиясы деп айтсақ та болады. Яғни демо видео дегенде демо ойын, сол арқылы сіз ойын өзіңізге ұнай ма, ұнамайды ма, ойынды жүктеуге тұрады ма, тұрмайды ма, соны біле аласыз. Бұл әзірге 2, 3, 4, 5 программаларда және де ойындарда ғана бар. Алдағы уақыттарда барлық приложениелерде ойындарда осылай болады деген ойдамыз. Егер де болып жатса, ойындарды жүктеп көріп, егер ұнамай қалса қайттан өшіріп, бекерге мегабайт құртқанша осылай жасаса өте керемет болар еді. Мінекей көріп отырсыздар, ешқандай да жүктеген жоқпыз, менің телефонымда бұл ойын жоқ. Қазір тағы бір ойынды көрейік. Мінекей Final Fantasy XV дейді, попробовать. Мінекей көріп отырсыздар, ешқандай да жүктелмейді, бірден кіреді тағынан осылай ойын қосылып кетеді. Так, мына ойында осындай екен, Final Fantasy A New Empire. Мінекей көріп отырсыздар. Бұл осындай ойын екен. Осындай мүмкіндік беріп отыр бізге Play Market. Жақын маңда барлық ойындарға да шығады деген ойдамыз. Егер де видеоны лайктарыңызды басыңыздар, каналға жазылыңыздар, достарыңызға таратыңыздар. Төменге описанияға жаңағы программалардың және ойындардың скачать етпей ойнауға болатындардың тізіп кететін боламын. Келесі видеода кездескенше, қош сау болыңыздар.